Өткен демалыс күндері Петропавлда 14 жол көлік оқиғасы болды. Салдарынан бірнеше адам зардап шекті. Олардың арасында балалар бар. Тілші бейнематериалына назар аударайық. 29 шілде күні сағат 21:00 шамасында Жасөркен ықшамаудандағы айналма жолда Исузу және Ауди маркалы екі көлік бір-бірімен соқтығысқан. Салдарынан Ауди көлігіндегі 7, 2 жасар бала және жасқа толмаған сәби, 1927 жыл туған жолаушы және 1986 жыл туған көлік жүргізушісі жарақаттанды. Медициналық сараптама қорытындысына сәйкес Исузу жүргізушісі мас күйінде болмаған. Жол апат салдарынан Ауди көлік құралының жолаушылары зардап шекті. Содан кейін олардың екеуіне ауруханаға жатқызылып, қалғандарына медициналық көмек көрсетілді. Кейін олар үйлеріне жіберілген болатын. Исузу көлік құрал мамандандырылған тұраққа қойылды. Жол көлік оқиғасы фактісі бойынша жиналған материал іс жүргізу шешімін қабылдау үшін Петропавл қаласының полиция басқармасының әкімшілік полиция бөліміне жіберілген болатын. Күні кеше Жамбыл Жабаев пен Аяған Шәжімбаев көшелерінің қиылысында тағы бір көлік апаты тіркелді. Сағат түнгі 12-ден 10 кеткенде Toyota автокөлігінің 1991 жыл туған жүргізушісі жаяу жүргіншіні қағып кеткен. Ол өз кезегінде жаяу жүргінші жүру бөлігін бағдаршамның тыйым салатын сигналына кесіп өткен болатын. Сондықтан да жол көлік оқиғасы нәтижесінде 1962 жылы туылған жаяу жүргінші медициналық мекемелердің біріне жеткізілді. Медициналық сараптама қорытындысына сәйкес жүргізушісі масан күйінде болмаған. Көлік құрал мамандырылған тұраққа шығарылды. Жол көлік оқиғасы фактісі бойынша материал іс жүргізу шешімі қабылдау үшін Петропавл қаласының әкімшілік бөліміне жіберілген болатын. Жалпы өткен 2 тәулікте Петропавлдағына 14 жол көлік оқиғасы тіркелді. Нұрсұлтан Тілектесов, Анастасия Драняк, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.